Ахметов татамиге беттеді. Небәрі жас. Ұлымызды қолдайық. Давай, давай, давай. Енді мінекей, бүткіл әлем көріп отыр. Бұл үлкен қуаныш біз үшін. Енді шегі жоқ қуаныш. Көптен күткен арманы, қола бар, күміс бар, мінекей алтын келді, құдай қаласа, мінекей. Не айтамыз, мінекей. Жалпы қалған спортсмендерге де жеңіспен оралу нәсіп етсін Алла тағала. Мына елімізге рахмет, халқымыз қолдап жатыр шулап бәрі. Басшыларға рахмет, бапкерлеріне рахмет, міне осындай спортшыларды дайындап, мінекей, әлемге танытып жатқан басшымызға рахмет.